Президент сайлауының нәтижесі жарияланған сәтте өндірісті Қарағанды өңірінің жұрты да тағатсыздана күтті. Қарағанды арена мұз сарайына 2000-ға тарта адам жиналды. Үлкен экраннан тікелей эфир арқылы саяси доданың алдын ала қорытындысын тыңдаған жұрттың қуанышында шек болмады. Экзит полдың нәтижесі бойынша Нұрсұлтан Назарбаев сайлаушылардың 97,5% дауысын жинап, сайлауда оза шапты. Бұл халық таңдауы жарқын болашағымыздың кепілі дейді елбасын қолдауға жиналған жұртшылық. Үлкен шаттыққа кенеліп тұрмыз. Өйткені біз бүгін елбасымыздың Нұрсұлтан Әбішұлын сайлап, соның жетістігіне мәз болып тұрмыз. Өйткені бүкіл халқымыз ол кісіге сенімді. Ол кісі келешегімізді жоспарлап, ол соның дұрыс болатынына көзімізді жеткізген. Бұл біздің тәуелсіз еліміздің демократиямыздың үлкен шарықтау шегі деп айтсам болар еді. Мен бүгін халықпен бірге президенттік сайлауға қатысып, еліміздің жақын болашағы үшін, балаларының болашағы, немерелерінің болашағы үшін Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа дауысымды бердім. Біздің елбасымыздың бастауымен еліміздің көркейе беретініне дәрігерлер қауымы нық сенімдеміз. Осы жерге келгендегі мақсатымыз жерлестермен бірге қуанышымды бөлісуге келдім. Бүгінде Қарағанды аймағының жастары еліміздегі саяси үдерістердің ең бастысы президент сайлауына қатысты. Президент сайлау біз үшін бұл тек қана саяси үрдіс емес, ең бірінші кезекте бұл болашағымызды анықтайтын ең басты қадамбыз. Біз өз таңдауымызды жасадық. Біздің президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев.